Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін осындай өте дәмді, жұп-жұмсақ, үлпілдек болып пісетін рогалик немесе булочкалардың рецептімен бөліскім келеді. Осы жолы өзіме қатты ұнады, көтеріліп, күшті пісті. Видеоның соңына дейін қарап, бірге болыңыздар. Ол үшін алдымен сүтімізді міндетті түрде жылтып алуымыз қажет. Оған дрожжымызды, қаймақты, кішкене тұзды салып, қантымызды салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Сұйық майды қосуға ұмытып кетпеңіздер. Барлығының мөлшерін описанияға жазатын боламын. Барлығын жақсылап осылай араластырып, бетін жауып, жылы жерге алып қоямыз. Бір 15-20 минутта көтерілетін болады. Аштымыз осылай көтерілгеннен кейін, оған белгілі мөлшердегі ұнға кішкене разрыхлитель қостым. Соны араластырып, қамыр жасап аламыз. Шетінен қосып отырып, алдымен шанышқымен, одан кейін қолымызбен илеген дұрыс. Жақсылап илеп аламыз. Жабысқақтау қамыр шығатын болады. Қолыңызды майлап жіберсеңіздер болады соңында. Барлығын жақсылап иін қандырып илеп алғаннан кейін, бетін жауып жылы жерге алып қоямыз да, бір рет көтерілгеннен кейін, тағы да бір қайтарып, екіншісінде пісіретін боламыз. Бұл қамырмен негізі басқа да булочкаларды жасауға болады. Өте ұнады маған қамырдың құрамы. Жақсы болып шықты, жұп-жұмсақ болып. Мен жартысынан рогалик жасадым, жартысынан булочкаларды дайындадым. Және де салмасы ретінде нутелланы салдым ортасына. Сіздер басқа да салмаларды қолдануыңызға болады. Корицаны сепсеңіздер болады, қантты себуіңізге болады. Немесе варёный сгущенканы, өрік мейізді салып жасасаңыздар болады. Барлығын осылай жасап алып, кішкене 15-20 минутқа бетін жауып алып қоямыз, кішкене көтерілгенін күтеміз. Және де пештеріңізді қосып, қыздырып қоя берулеріңізге болады. Содан кейін қызып тұрған пеште 180 градуста, менің пешімде 25 минутта пісіп шықты. Сіздердің енді пештеріңізге байланысты 30-35 минутта пісуі де мүмкін. Және де соңынан айтпақшы, осылай жұмыртқаның сарысын бетіне жағамыз. Көтерілгеннен кейін бетіне жұмыртқаның сарысын жағып, қызып тұрған пеште пісіріп алатын боламыз. Мінекей менің рогаликтерім дайын болды, өте дәмді, әдемі, жұп-жұмсақ болып шықты. Сіздерге де кеңес беремін, міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер, ұнайтынына сенімдімін. Және де достар, менің рецептерім ұнап жатса лайк басып, каналыма міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар, қоңыраушаны басып, басқа рецептерімді жіберіп алмаңыздар.